Тараз өңірінде орын тепкен тектұрмас сәулет ескерткіші. Аталған кешен шамамен 11 ғасырда қаланың оңтүстік-шығысына қарай Талас өзенінің жағасында бой көтерген. Тектұрмас қасиетті Сұлтан Махмұд хан жерленген жер деп саналады. Тектұрмас ерте орта ғасырлардағы қала орны. Осы ғасырда салынған кесененің биіктігі 14 метрден асады, ал жалпы көлемі бойынша 4 бұрыш 7,5 метрден тұрғызылған. Тарихи кесененің төменгі жағында монументалды қабырға мен Талас өзенін жалғайтын тау басына төгіле ағып жатқан каскадты су сарқырамасы салынды. Тектұрмас кешенінің төменге көз салғанда Тараз қаласының әдемі бейнесі көрінеді. Әрине, этно-тарихи кешен өте әсем жерде орналасқан. Талас өзенінің оң жағалауында бүкіл төңіректен жоғары орналасқан төбеде орналасқан. Қаланың бұл бетінде тарихымыздың пікірінше ежелгі қоныстың негізі болып есептеледі екен. Памятник архитектуры Тектұрмас. Расположен в Аркесах Тараза. Этот комплекс был построен в X и XI веках на берегу реки Талас, юго-востоку от города. Тектұрмас считается местом захоронения святого султана Махмуд хана. Мавзолей, построенный в этом веке, имеет высоту более 14 метров, а общая площадь прямоугольная 7,5 метров. Внизу исторического комплекса будет построен каскадный водопад, стекающий с вершины горы, соединяющий монументальную стену и реку Талас. Глядя вниз комплекса Тектұрмас, открывается прекрасный вид на Тараз. Этноисторический комплекс расположен в очень красивом месте на правом берегу реки Талас, на холме над всей территорией. По мнению историков, эта часть города была основой древнего городища. Tектұрмас architectural monument looking around Taraz. This complex was built in the 10th and 11th century on the banks of the Talas River, south of the city. Tектұрмas is considered to be the building place of the whole Sultan Mahmud Khan. Tектұрmas is an early medical city. The Muslim building in the country is more than 4 meters high, and the total area is 7.5 meters. At the bottom of the historic complex, a cocktail wetland flows from the top of the mountain, connecting the mountain wall and the Talas River. You will be willing. Looking down from the complex Tектұрmas, you can see a beautiful view of the city of Taraz. The ethno-historical complex is looking in a very beautiful place on the rich bank of the river Talas, on a hill